Жоңғар Алатау мемлекеттік ұлттық табиғи паркінің Сарқан филиалының экологиялық ағарту инженері Тұрысбекова Айдана Жанатқы. 2017 жылдың 17 сәуірінен бастап Сарқан филиалының ғылыми маманы лауазымына жұмысқа қабылданды. 2018 жылдың қаңтар айынан бастап экологиялық ағарту мамандығына ауыстырылды. 2018-2024 жылдары аралығында Сарқан филиалының экологиялық ағарту инженері лауазымында өз жұмыстарын атқаруда. Экологиялық ағарту саласының басты мақсаттарының бірі экологиялық ағарту шаралары барысында Жоңғар Алатау мемлекеттік ұлттық табиғи паркінің мемлекеттік инспекторлары табиғат қорғау аясында атқарған жұмыстарын көпшілікке жария ету, сонымен қатар табиғат сақшыларының жұмысын көрсете білу.